Енді алтыншы сипатын айтады. Уәллазина хум аля салаватихим юхафизун дейді. Сондай олар бес вақыт намаздарын сақтаушылар дейді. Бес вақыт. Намазын қаза қылмайды. Мына қарасаңыздар, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Мен ақама сала, ақама дин. Омен тарака сала, тарака дин дейді. Ас-салату ғимаду дин. Намаз діннің тірегі. Кім намазды тұрғызса, ол дінді тұрғызған дейді. Ал кім дін, намазды тастаса, ол дінді тастады дейді. Неге? Қараңыздар, мен сіздегі осының хикметін айтайын. Мынау бес уақыт намаз оқитын адамға қарағанда, бес уақыт намаз оқымайтын адамның айырмашылығы бар. Мысалы, бізде жұмабайлар бар. Жұмабектер дейді жаңа, тек жұма ғана оқитындар. Сосын айтпайлар бар. Анау екі айт намазына ғана қатысады. Сосын олардың тағы бір түрі бар. Тарауықбектер бар. Анау тек 30 күн тарауықта ғана көресің, қайтып оны мешітте көрмейсің. Адам бес уақыт намазға жығылған кезде қана күнәдан тыйыла алады. Бес уақытқа жығылған кезде ғана күнәдан тыйылады екен. Жұмаға кеп жүрген адам күнәдан тыйыла алмайды. Ілуде қағу. Оның сол жұмаға ғана кеп жүрген себебі анау кейбір күнәларын қимайды. Зинасын қимайды, саунасын қимайды. Анау арағын қимайды, ана кейбір отырыстарын қимайды. Ол ойлайды, мен бес уақыт намазға жығылсам, мынаның бәрінен тыйылуым керек дейді. Ол қалай қазір тыйылам дейді. Пока жұмаға барып жүрейін дейді. Ал адам қалай бес уақытқа келді, күнәдан сап тыйылады екен. Сондықтан пайғамбарымыз айтып атыр, кімде кім бес уақыт намазды тұрғызса, ол дінді тұрғызған дейді. Яғни діндегі талаптарды орындай бастайды. Ал бес уақыт намазға келмеген адам діннің талаптары былай тұрсын, тыйымдарынан қайтарылмайды. Тіпті жаңа темекісін тартып арақ ішіп жүретіні бар, ой сен жұмада, е мен жұманы жібермеймін деп қояды. А бірақ сол адам қашан бес уақытқа келіп жығылады, бір қарасаң не темекісі де жоқ, не басқасы да жоқ, Алланың құдіреті. Сондықтан бес уақыт намазға келмей адам күнәдан қайталмайды. Сондықтан Алла Субхана Тағала айтып атыр. Момын жәннатқа кіретін момын ана жұмабектер емес, айтпайлар емес, бес уақыт намазын сақтаушылар дейді. Бес уақыт намазды оқушылар дейді. Және айтады: "Улайка хумул варисун". Міне солар не дейді? Мирасқорлар. Қандай мирасқорлар? Аллазина ярисуна аль-фирдауса ва хум фиха халидун. Олар олар дейді мирасқа фирдаусты алатындар дейді. Және сүйтіп олар онда мәңгі қалады дейді. Фирдаус. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Сендер Алладан жәннатты сұрасыңдар, фирдаус жәннатты сұраңдар" деді. Қазақ айтады ғой, жығылсаң нардан құла деп. Ешектен құлақ қапты демесін деп, жығылсаң нардан. Нардан құлаған оңай емес екен, оңай емес екен деп ойлайды. Егер ешектен құлақ қалдым десең күледі ғой. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху бұл жердегі айтайын деп тұрған нәрсе қазақтың сөзінің ұғымы. Мысалы, түйе сүйрейсең бие береді дейді. Яғни сондықтан пайғамбарымыз айтып жатыр, сендер Алладан жәннатты сұрасаңдар, фирдаусты сұраңдар дейді. Алла субханаху тағала айтты: "Қат афлахал муминун", ақыретте момын жеңіске жетті. Қандай момын? Алты сипаты бар. Намазда қорқынышпен тұратындар, үмітпен, үреймен оқитындар, бос сөзден, өтірік өсек аяннан аулақ болатындар, зекеттерін орындайтындар, зинадан сақтанатындар, аманатқа қиянат жасамайды, уәдесінде тұратындар, және бес уақыт намазды
орындайды. Осының біреуі болса емес, осы алты сипаты бар адам бойында Фирдаус айтады Алла Тағала. Улайка хумул варисун. Міне солар мирасқорлар, сондай ярисунал Фирдаус. Фирдаусты алатындар дейді. Яғни Фирдаусқа кіретіндер. Және олар онда мәңгі қалады дейді. Бұл дүниенің рақаты өткінші. Бұл дүниенің рақаты өткінші. Бұл дүниенің рақатына алданып, қызығына алданып, аз ғана ләззат көріп, ертең қартайған шағында кеудесінен шыққанда сол ләззаттың бірі де оның бойынан табылмайды. Сондай адамдар жасаған зина үшін, ішкен арақтар үшін, жасаған қылмыстар үшін, жаңағы харам істер үшін ақыретте азапталып жатқан кезде жаңағы бойында осы алты сипаты бар адам жәннәтте болады. Ішкені алдында, ішпегені артында. Қызметте қорқыздар жүреді. Қорқыздары. Әр қосылған сайын Алла субхана тағала оларды қайтып қызғып қояды. Сондай рақатты кешіп, аяқталмайтын, таусылмайтын, сондай рақатқа батқан кезде дүниенің ләззатына алданғандар сол жаңағы тозақтың азабын тартады. Сондықтан бұл өткінші ләззатқа адам алданбау керек. Шайтан бізге бұның бәрін қызықтырып көрсетеді. Құдайын кешіп жереді. Құдай кешеді. Әл сенің алдыңда уақыт бар ғой. Мына қазір зинаң жасап ал қолыңда тұрғанда. Қолыңда тұрғанда анау жаңағы дүние мүлікті басып ал. Қайтесің ертеңде үлгересің жүр ғой ана адамдар дейді. Ана талай адамдарды білем дейді кезінде жүріп-жүріп қазір машалла Аллаху акбар. Сен де сондай боп кетесің дейді. Шайтан азғыратты. Е Алла Тағала саған ондай хидаятты бере ме бермей ме білмейсің ғой сен. Сонда мені қараңыздар Алла субхана тағала осы алты сипат бойынан табылған момынның қиямет күнде жеңіске жетіп Фирдаусқа кіретіндігін Алла субхана тағала осы аятта айтып атыр. Алла субхана тағала осы алты сипаттың алтауы да бойымыздан табылып Фирдаус жәннатына кіруші момындардан болуды Алла тағала баршамызға нәсіп етсін.